12 жасқа толған балаларға арналған. Тұрғын үй жер телімдері, көлікті сату, құжаттарды рәсімдеу, мұрагерлік және тағы басқалары. Күнделікті өмірде мұндай азаматтық істердің біреуі де нотариустың араласуынсыз бітпейтіні анық. Бүгінде облыста бұл салада еңбек ететін жандардың саны артып келеді. Ал мамандықтың қыр-сыры неде? Қиыншылығы мен қиындығы қандай? Бұл сауалдың барлығын бүгінгі бағдарлама кейіпкерінен іздейтін боламыз. Құрметті телекөрермен, менің қолтаңбам бағдарламасының кезекті кейіпкері талай істердің басы қасында жүрген еңбегі елеулі тәжірибелі нотариус маманы Бидаш Мақсұтбекқызы. Сұхбатымызда әдеттегідей жұмыс орнында емес, осындай таза ауа аясында, ашық аспан аясында бастауды жөн санадық. Ендеше жүріңіздер. Ол талай салада жұмыс істеді. Жас ұрпақты ізгілікке баулып, ұстаздық етті, түрлі мекемелерде хатшы болды. Зертханашылық қызметті де қатар алып жүрдім дегенмен жүрегі мұны қаламаған еді. Бидаш Мақсұтбекқызы талай дүлдүлдер шыққан Арқалық қаласында дүниеге келді. Көп балалы отбасында тәрбиеленген, ата-анасы оны да бауырларын да алдымен адалдыққа баулады. Қазақ халқы өзі біздің енді әдепті халқы, былай мейірімділікке жақын, сыйластыққа жақын. Әке-шешеміз бізді әрдайым, қазіргінің өзінде балаларым біреуге жақсылық істесеңдер, адалмен істеңдер. Ешкімнің ренжетпендер, ешкімнің қарғысын алмандар деп әрдайым солай айтады. Сондай тәртіппен өстік, Аллаға шүкір, жақсымыз деп ойлаймын, тәрбиеміз жақсы. Кейіпкеріміздің балалық шағы естелікке толы. Ол жастайынан алғыр, қайсар қыз болып өсті. Оған мектеп кезінде әсірсе математика ұнамайтын. Алайда уақыт өте келе, бұл пән оның өмірінде ерекше рөл атқаратынын кім білген? Үлестерді бөлу, үлестерді қосу деген жерді кішкене қиналатын тұғын, ұнамайтын тұғын. Но бірақ мына қазір мына жұмыс бабымен, енді жұмыс саласы болғанда, енді осы үлестерді мұраға келген кезде, үлестерді санаған кезде үйрендік, білдік, қайтып өмірде керек болатын зат деп санаймын. Оқу кезінде енді біраз былай, қалай айтайын, мінезім кішкене былай айтпаймын, қатау болған деп, әрдайым мен тек қана әділдікке соған ғана жүктенетін тұғым. Құрбы-құрдастардың арасында әрдайым ұрыс-керіс болмау үшін, әрдайым осылай бір-бірімізбен мейірімді болып жүретін біз, ұрыс-керіске бармайтын біз. Көбісінде енді спортшыққа қарай кішкене тақау болдым. Бидаш Нұрмақова бала кезінен заңгер болғысы келді. Армандады, мақсат етті. Алайда мұғалім өлмейтін мамандық емес пе? Қашанда сұраныста. Осы жолды таңдау керек болды. Сөйтіп мектеп бітіргеннен кейін бірден Арқалықтағы педагогикалық институтқа оқуға түсет. Арқалық педагогикалық институтында биология, химия факультетіне түстім. Одан кейін 5 жыл оқыдық, енді сырттай оқыдым. Сол қатарда сырттай оқып жүріп, сол қатарда Арқалық аудандық ішкі істер басқармасында секретарь делопроизводитель болып жұмыс істедім. 2 жылдай жұмыс істедім. Одан кейін Арқалық қаласының қалалық ішкі істеріне барып жұмыс істедім. 97 жылы барлығымыз білеміз ғой, Торғай облысы жабылғаннан кейін барлығымыз енді жан жаққа кеттік. Ішкі істер басқармасы былай жабылды, облыс жабылғаннан кейін енді барымыз тарадық қой. Мен сонда Арқалық қаласының қасындағы Ашутасты ауылына барып мұғалім болып істедім. Бірінші білім бойынша Ашутасты ауылының Макаренко атындағы мектебінде биология химия пәнінің мұғалімі болып істедім. Онда 3 жыл істедім, сол жақта тұрмысқа шықтым.
2003 жыл. Отбасылық жағдайға байланысты Бидаш Мақсұтбек қызы қайтадан Арқалық қаласына көшіп келеді. Полиция басқармасына жұмысқа тұрады. Ұстаздықтан бір жола қол үзеді. Арманына тағы бір қадам жасайды. Бидаш ханым, енді Ашутас ауылында мұғалім болып жұмыс істеймін деп қалдыңыз. Не себептен педагогтық еңбек жолыңызды жалғастырған жоқсыз? Енді былай айтқанда, кішкентай кезімнен бастап өз басым заң профессиясын таңдағым келген тұғын. Милиция болғым келген уақытында. Сол уақытта маған бір көмекші дей ма, талап қойшы дей ма, себепкер болған бастығым бар тұғын. Енді өкінішке қара оқысы қазір жоқ, осы дүниеден өтіп кетті. Салықбаев Амандық Хамитович деген кісі. Енді қазақ айтады ғой, жетімді көрсең жебеп жүр дегендей. Сол кісі енді біртүрлі маған былай көзқарасымен дұрыс қарап, кішкене былай мейірімділік көрсетіп маған айтты: «Бидаш, если сен Қостанайға бар», енді біз ай сайын Қостанай облысы болғаннан кейін осы орталықта Арқалықтан біз отчетті осы жаққа тапсыратынбыз тұғын. Сол уақытта сол кісі айтты маған: «Сен осылай өмір бақи осылай жүресің ба, жылап жүресің ба? Жетер, барды осы барасың да заң факультетіне түспесең Арқалыққа келме», деді. Енді ол сіздің түпкі арманыңызды білді ғой ол кісі. Иә, сол кісі, ең сол көрген кісі сол шығар. Қазір бір өкініш жоқ па? Кезінде сол мұғалімдікте қалуым керек еді деген? Жоқ. Бірақ айтарым, что қазіргі заманға өзіне дейін менің бүкіл оқушыларым, енді көбісі мені далада көрсе, сыртта көрсе де мен постоянно «Бидаш Мақсұтбековна» деп құрметтейді. Рахмет ол кісілерге, ұмытпайды. Олар айтады: «Сіздің сабақтарыңыз өте қызықты болатын», дейді да. Хотя былай қарағанда химия пәні енді ешкімге былай ұнамайтын пән ғой. Сол жылы мен жұмыс істеген жылдары, енді ол 2002 жыл ғой, енді 99-2001 жылдары менде химия пәнінде бірінші рет Арқалық қалалық олимпиадада химия пәні бойынша менің оқушым 3-ші орын алған. Ол бір сол уақытта бір керемет бір жағдай болған сол уақытта. Қостанай қаласында жүргенінде кейіпкеріміз тағы да алғашқы білімінің игілігін көреді. Жоқ, бұл жолы ұстаз емес, химик зертханашы болып жұмысқа кіреді. Жұмыс істеп жүріп, мен термомастер деген заводқа жұмысқа кірдім. Қараңызшы, қызық. Лаборант, химик лаборант болдым. Бірінші былай мамандығым маған тағы да бір көмек берді осы уақытта. Сонда жақсы үш жылдай заводта істедік, лабораторияда лаборант болып істедім. Керемет жұмыс болды, жақсы ұжым болды, жақсы орын болды. Өкінбеймін, өте керемет адамдар. Алдында былай қарағанда мен жолымда көбісінде енді былай жаман адамдарға қарағаннан жақсы адамдар көп кездесті. Ол да бір жақсылық деп ойлаймын. Сөйтіп енді осы термомастерда жұмыс істеп жүріп, термомастер енді өкінішке орай болды, банкрот болып жабылды. Содан соң жұмыс істеп жүріп, енді біз бәріміз қайда барамыз жұмыс дегенде? Бәріміз трудоустройство деген агентстволарға барамыз. Міне, кейіпкеріміздің нотариустағы қызметі осы кезде басталады. Ұсыныс келді, демек дереу шешім шығару керек. Әрине ұсынысты қабыл алдым, сөйтіп армандаған жұмысына енді қол жеткізгендей болды. Нотариус қойған талаптарына сіз сайсыз деп маған направление берді. Нотариусқа айтты: «Қазақ тілін білесіз, заңгерсіз, орыс тілін, қазақ тілін жақсы білесіз. Соның барлығы, осындай талап қойған нотариус бар, сол кісіге барасыз ба?» деп сол кісіге бардым. Сол ұсыныспен Байназарова Гүлнар Сынсыбаевна деген нотариусқа, Қостанай қаласының нотариусына келдім. 1 сентябрь, 1 қыркүйек күні 2009 жылы келдім. Сол күннен бастап осы нотариатпен, да, осы 15 жыл болыпты биыл. Өзіме өзім профессиям ұнайды.
қатты ұнайды. Маған айтына, мен адамдарға, осы келген адамдарға әрдайым көмегімді бергім келеді. Максималдық түрде прям жақсылап тұрып, адам түсіну үшін, арман қарай не істеу үшін, қалай болу керек құжаттар бәрін, соның бәрін тәмамдап, бәрін дұрыстап, тізеп тұрып, айтып берем. Болмаса түсінбесе қағазға жазып, айтам, міне бірінші мынадан бастайсыз, сосын солай деп, аяғына дейін сол көмектескенге жақсы көрем. Кейіпкеріміздің бұл саладағы еңбек өтілі 15 жыл. Осы уақыт аралығында түрлі қызметте болды. Қостанай облыстық нотариаттық палатасында да жұмыс істеді, үйренді, шыңдалды. Өзінің сөзінше, алғашқы жұмыс күніндегі қобалжуды айтып жеткізе алмайсың. Ұмыту мүмкін емес. 15 жыл бұрын мен нотариатқа бірінші келгенде, енді көмекші болып келдім ғой, енді мана айтып жүрдім ғой. Көмекші болып келгенде алдында вообще түсінбейтін тұғым. Не жұмыс, немен қалыптасады, қалай болады, ол неге адамдар келеді, не істейді, не сұрайды, бірінші түсініксіз болды. Ауыртпалықты сондай болды кішкене түсінбейтіндік. Бірінші нотариаттық іс болғанын менде сенім хат болды, представительство в компетентных органах болды. Сонда бірінші рет набирайды деп бәрін дайындап, енді ол уақытта көмекшімін ғой, бәрін дайындап, проектті жасап, нотариусқа бердік. Кейіпкеріміздің жұмыс күні таңғы 10-да басталып, кешкі 6-ға дейін жалғасады. Ресми қағаздар, келіссөздер, сот процестері және тағы басқа. Ал келушілердің көбі қандай іс бойынша нотариус маманына жүгінеді? Сұрап көрдік. Қазір жаз ғой. Жаз уақытында енді көбісі ата-аналар балаларын, кәмелетке толмаған балаларын каникул уақытында ата-әжесімен немесе өздерінің туыстарымен каникулға жібереді. Сол себептен көбісі сенім хат жасап жүрміз қазіргі уақытта, қазір өте көп нәрсе сенім хат жазу. Одан кейін енді 16 жастан бастап 18-ге дейін біздің Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес 18-ге толмаған балалар, кәмелетке толмаған балалардың көбісі өздерімен келісім самостоятельное передвижение дейді ғой, самостоятельное передвижениеге жасайды келісімдерді ата-аналар. Бірақ енді қазіргі заманда енді біраз шарттар бар, біраз нотариаттық істердің біразы бар. Соның ішінде енді ең үлкен масылды істердің біреуі енді мұралық істер. Бүгінде Қостанай облысында 174 нотариус бар. Маман саны жеткілікті, көп болғаны да жақсы. Бәсекелестік күшейеді. Соңғы жылдары аталмыш салаға да мемлекет тарапынан ерекше назар аударылып келеді. Әсіресе цифрландыру жағынан қарқын бар. Қазіргі заманда енді нотариатта бізде мына eGov Mobile бар ғой, мына платформа. Соның ішінде e-нотариат деген қосымша бар. Сол қосымша бойынша қазір көбісі жеке тұлғалар, қазақстандықтар көбісі сенімхатты, келісімді онлайн режимінде куәландырады. Оның сыртында консультация алуға олардың да мүмкіндігі бар. Жалғыз басты адам жүре алмайды да, енді один в поле не воин дейді ғой. Біз барлығымыз енді нотариат ішінде жүргеннен кейін осы нотариат саласы дамысын, өссін, өз спецификасын жоғалтпауға тырысамыз. Нотариус өз міндеттерін адал, әділ және лайықты түрде атқарады. Шыдамдылық, сыпайылық, әдептілік таныту арқылы адамдармен қарым-қатынас мәдениетінің жоғары критерийлерін қамтамасыз етеді. Альфия Кускова бүгінде облыстық нотариаттық палатада істейді. Кезінде өзі де нотариус болған. Жоғарыда айтылған талаптардан Бидаш ханым еш уақытта да ауытқыған емес дейді. В нотариальной палате я работаю с 2010 года. Мен нотариаттық палатада 2010 жылдан бер жұмыс істейм. Алғашында директордың міндетін атқарушы едім, қазір бас маманмын. Бидаш Мақсұтбек қызмен бірнеше жыл қызметтес болдық. Кәсіби маман, шыңдалған, білікті. Талаптарды бұзып заңға қайшы келген кезі болған емес. Адам ретінде де ақ жарқын, абыройлы жан. Қызметке жүгінетін жандардың барлығы Бидаш Мақсұтбек қыз туралы жақсы пікірде. Талай грамоталармен марапатталған. Бұл салаға еңбегі сіңген маман дегім келеді. Нотариустар халық алдында материалдық тұрғыдан жауапкершілікті сезіне білуі керек. Бағдарлама кейіпкері осылай дейді. Бекер айтылмайды ғой. Көңілді сот төрелігінен қызықсыз нотариат артық деп. Орысша айтқанда енді чем лучше занудный нотариат,
чем веселое судебное судилище. Ондай афоризмы бар, біз нотариат көбісі сол бәр осындай қатты-қатты заң ішіндегі тұрған бүкіл талаптардың бәрін қадағалаймыз. Өзіміз оны бұзбауға барлығымыз тырысамыз. Ол өзінің мамандығын сүйет, өмірде өзін бақытты жан ретінде санайды. Жұмыс арасында отбасын да ұмытпайды. Себебі адамның басты байлығы жанұясы дейді. Бүгінде үлкен ұлы өмірден өз орнын тапқан, ал кіші ұлы енді қанат қағып келеді. Мамандық маған ұнап, өзімнің жан дүниеме жақын жұмыс болғаннан кейін кетуді пока ойламаймын. Жұмыс деген, табыс деген ол да бір маңызды нәрсе. Бірақ әр азаматтың өзі менің ойымша өзінің жанұясы ең маңызды деп соны санаймын. Жақсы көретін жұмысым бар, Аллаға шүкір. Мені қолдайтын өзім жанұям бар, бауырларым бар, ата-анам бар, жолдасым бар, балаларым бар. Жақсы. Менің әріптестерім жақсы. Бәрі қолдайды. Жақсымен өткізген жарты сағат. Бүгінгі шығарылымды дәл осы тіркеспен қорытындылағанды жөн санадым. Бір түйгенім, адам өмірде шын көңілмен нені қаласа, соңында дәл сол арманына, мақсатына жете біледі.